Өзге пайғамбарлар да сенің бағыңмен таласпады. Ердің өзімен талассаң да бағымен таласпа деген. Ұлық Алла сол мінездері үшін олардың да намазын қабыл етті. Бұл Алланың жақсы көретін қасиеттерінің бірі деді. Намаздан соң жиналған жамағат та, періштелер де Мұхаммедті қимай мекендеріне тарасты. Нағыз миғраж сапары енді басталды. Жебірейіл мен пайғамбар Пыраққа келді. Оның қасында қазандай қара тас жатыр екен. Пайғамбар оны басып Пыраққа мінді. Осы сәтте қара тас пайғамбардың оң табанына жабысып бірге көтерілді. Пайғамбар түсінбей төменге қарады. Қара тас: әлем жаралғалы сізге басқыш ретінде қызметке жарау үшін мыңдаған жылдар бойына тапжылмай күтіп жаттым. Бұл міндетті маған ұлық Алла әуелде өзі жүктеген еді. Міндетімді адал атқардым. Енді мен де мекеніме қайтам деді. Жебірейіл періште тасқа оқты көзін қадап: әй, қара тас, әдепті бол. Пайғамбардың шылауына жармас па? Алладан саған қайтуға әлі рұқсат жоқ. Қияметке дейін осында боласың. Қал деп бұйырды. Құдайдың құдіретімен сол сәтте қара тас бос ауада қатып қалды. Бұл тас әлі күнге дейін Әл-Ақса мешітінің жанында қалықтап тұр екен деседі. Пырақ пайғамбарды мінгізіп алып көкке жүйткей жөнелді. Сол мезетте 7 қат көкке қарай інжу маржанмен безендірілген ғажайып бір жол пайда болды. Жолдың екі жағынан қойылған шамшырақтар самалдай сәуле шашты. Жолдың оң жағында 80 мың періште, сол жағында 80 мың періште Аллаға мадақ, пайғамбарға салауат айтып ілесіп келе жатты. Бір кезде пайғамбар астындағы пырақтың мұңды кейіпте жылап келе жатқанын байқады. Ол пырақтың жалынан сипап: әй пырақ, сен неге жылайсың деді. Алланың құдіретімен пыраққа тіл бітіп: Алланың сүйіктісі Мұхаммед, сендей асыл ерді алып ұшу бақытының маған нәсіп болғанына қуаныштан жылаймын. Бірақ бұл рахат сезімде бір сәтте өте шығар-ау деп қайғыдан жүрегім сыздап келеді. Махшар таңында да сені үмбетіңнің алдында алып жүрсем деген арманым бар еді. Сол арманым орындалар ма екен деп уайымдап келем деді. Пайғамбар: ұлық Алла тілегімді берсе, махшарда сені таңдадым. Еш алаң болма деді. Бірақ махшар таңында пырақ аттар өте көп болады. Барлық пайғамбарлар мен әулилердің, салих тақуа құлдардың бәріне пырақ ат беріледі. Сол кезде ең бірінші пырақ міну құрметі сізге бұйырады. Пырақ атаулының нашары жоқ. Бірінен бірі асып түсетін сұлу да сымбатты болады. Менен сұлу пырақтар болуы әбден мүмкін. Сол кезде сіздің назарыңызға ілінбей қалам ба деп қорқам деп мұңын шақты. Пайғамбар: әй пырақ, маған деген ықыласың бір сәтке де кемімесін. Мен сені ықыласыңа қарап танимын, шарты сол болсын деді. Пырақ басын изеді де көңілі мейірленіп сала берді. Ол шабысына шабыс қосып, көзілеспес жылдамдықпен ұша жөнелді. Олар 7 қат көкпен 7 қат жерде жалғап тұрған ғажайып бір сатыға келді. Сатының бір жағы алтыннан, бір жағы күмістен екен. Тіреуіш қазықтары меруерттен жасалыпты. Саты мен періштелер жерден көкке, көктен жерге тынымсыз ағылуда. Өлген адамдардың рухтарын періштелер осы жерге жетектеп әкеп жинап жатыр. Оларды осы сатымен барзақ әлеміне әкетеді екен. Оларды жердегі жай адамдар көре алмайды. Жебірейіл пайғамбарға: бұл 7 қат көкке көтерілетін есік, жер мен көктің шекарасы осы мекен деді. Пайғамбар таң ғажайып сатыны, оның күміс қақпаларын тамашалап тұрды. Бір кезде бір топ періштенің белгісіз рухтарды шынжырмен байлап, қамшымен айдап көкке қарай қинап алып бара жатқанын көрді. Олардың басы салбыраңқы, жүздері солғын екен.
Бұлар кімдер деп сұрады пайғамбар. Жебірейіл: бұлар әлімсақ уәдесін ұмытқан қарабет рухтар. Алланың алдында қарар беті жоқ, бастары салбырап бара жатыр. Іштерін өкініш пен ұяттың оты өртейді. Жерде істеген күнәсіне көкте жауап береді. Періштелер оны таразы мизамға тартуға алып бара жатыр. Олар: тағы да қайта туылсақ бола ма? Біз енді туылсақ, өмірде момын болар едік деп жалынып жатыр деді. Пайғамбар осы сәтте: я Алла, менің үмметтерімді де осындай ғафыл, күнәһар құлдардың қатарынан қылма деп жалбарынды. Жебірейіл бірінші боп аспан әлемінің қақпасын ашты. Пайғамбар: я бісміллә деп бірінші қат көктің босағасынан аттады.